Павлодарлық оқушы экзотикалық жемістің 30 шақты түрін өсіреді. Катаев атындағы оқушылар сарайының биогрин экологиялық үйірмесінің тәрбиеленушісі үй жағдайында әр түрлі тропикалық жемістерінің алғашқы өнімін алған. Тілшіміз толығырақ тарқатады. Виктория 12 жасынан экзотика әлемінен түрлі жеміс жидектерін өсіріп, оларды күтіп аптауды сүйікті ісіне айналдырған. Ең алғашқы тәжірибесі анар жемісінің кішкентай сүйегінен басталған. Бүгінде тропикалық өсімдіктердің 30-ға жуық түрін өсірген. Жеміс тұқымдарын қаламыздағы базарлардан сатып аламын. Кейде шетелде демалып келген достар мәкеліп береді. Және жеміс тұқымдарын Омбы қаласында оқитын әпкем Настя жібереді. Бүгінде мен экзотикалық өсімдіктердің жаңа түрлерімен қатар өсірудің әртүрлі әдістерін меңгеру үстіндемін. Растений и различные методы выращивания. Ол оқушылар сарайының жасыл технологиялар зертханасында маракуя жемісін гидропоникалық әдіс арқылы өсіруге эксперимент жасаған. Топырақсыз керамаситке отырғызылған маракуя жемісі бүгінде төбеге дейін жайқалып өсіп тұр. Ал жуырда грейпфрут жемісін өсіруіне кіріскен. Я покупаю фрукты. Мен дүкеннен арнайы жеміс жидектерді сатып аламын. Олардың тұқымын алып өсіремін. Олар өскесін топыраққа саламын. Сосын өсімдіктерді күтіп баптауды бастаймын. Үй жағдайында өседі. Специально каких-то условий я не создаю. Виктория өзі салған анар, грек жаңғағы, маракуя, гранадила, лонган, авокадо, манго, клементин, мандарин, апельсин, лимон, карамбола, имбир, ананас, грейпфрут, киви жемістерінің дәмдерінде көрген. Сондай-ақ Виктория біліктілігін арттыру мақсатында түрлі олимпиадаларға қатысып жүр. Меня восхищает. Викторияның табиғатқа, қоршаған ортаға деген қызығушылығы мені қуантады. Оның еңбекқорлығына тәнтімін. Тіпті ең алғаш анар жемісін өсіру үшін 10 шақты рет әрекет жасады. Сәтсіздік оны тоқтатпады. Ал қазір жаңашылдықты меңгеріп, экзотика әлемін зерттегенді ұнатады. И сейчас приобретает еще больше экзотических фруктов. Жуырда менің отаным Қазақстан 12-ші өңірлік ғылыми практикалық конференциясында бірінші орын алды. Айта кетерлігі, конференцияға білім беру ұйымдарынан 260 оқушы қатысқан. Ал алдай Виктория хош иісті жеміс жидектерінің басқа да түрлерін өсіруді мақсат етіп отыр. Мөлдір Сағидолла, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.